Әлемдегі геосаяси жағдайда Қазақстанның бейтарап ел ретіндегі статуста қалуы орынды. Астана Finance Days баспасөз конференциясында Астана халықаралық қаржы орталығының басшысы Қайрат Келімбетов осындай пікір білдірді. Өз сөзінде ол мысал ретінде көп векторлы сыртқы саясатының арқасында еліміз мұнай-газ және тау-кен өнеркәсібіне 300 миллиард доллардан астам қаражат тартқанын атап өтті. Инвестициялар АҚШ және Ұлыбритания елдерінен келген. Мы экспортируем эту продукцию в основном в Европу и Китай. Біздің сауданың 50% Европа, 20% Қытай, 20% Ресей елдерінен. Сондықтан Қазақстан қандай да бір таңдау жасаудан аулақ. Біз әлемдік қоғамдастықтың бір бөлігі болғымыз келеді және стратегиялық әріптестерімізбен тығыз қарым-қатынасты жалғастырамыз.